Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін сүйкімді қарлығаш туралы ертек айтып беремін. Бір жылдары қарлығаш жылы жаққа ұшып кете алмай қалады. Тентек балалар қарлығаштың ұясын бұзып тастаған еді. Оған қайтадан ұя салуға тура келеді. Ұя салумен әуре болып, бұл қыс түскенін байқамай да қалады. Айналаны аппақ қар жауады. Қатты тоңған қыз жылын алмайды. Ұядан шығып тамақ іздеуге мұршасы да келмейді. Тек қалықтап жауған ұлпа қарға қарап таңдана отырады. Қарлығаш әбден қалжырайды. Сүйтіп отырып ұйықтап кетеді. Бір кезде денесінің жып жылы болып кеткенін сезіп, оянып кетеді. Сөйтсе, мөлдіреген қара көзді кішкентай қыз оны ып-ыстық алақанына салып, ақырын ғана әндетіп тұр екен. Қарлығаш үрікпеді, себебі қыздың көзі өте мерімді, ал даусы сондай әуезді. Сүп-сүйкімді қарлығашым менің деп әндете сөйледі қыз. Өзің кіп кішкентай болсаң да, бізбен бірге қыстайын дедің бе? Көктемге дейін біздің үйде қал, ал көктемде өз ұяңа келесің. Қыздың жұмсақ даусы қарлығашқа қатты ұнайды. Осылайша қыздың үйінде қалған қарлығаш еш қиындық көрмей қыстап шығады. Міне, көктем де келіп жетті. Ағаштар бүршік жарды, құстар қайта оралды. Біздің қарлығаш та өз ұясына ұшып кетті.